Армысыздер, қадырменді көрермен, микрофон алдында мен Мақсат Ғаділбекұлы. Біз бүгін көрсетілімізді одан ары жалғастырамыз. Бүгін ақтық сындар, әрине мықтылардың жекпе-жегі, бүгін финалдық жекпе-жектер назарларыңызға ұсынамыз. Бұл Қазақстан Республикасы қарулы күштері аэроұтқыр әскерлерінің қоян-қолтық ұрыс бойынша чемпионаттардың ақырғы жекпе-жегі қатысатын жұптар міне алдарыңызда тұр. Иә, көрермендерді есіне сала кетіп отырмыз. Осымен 5-ші рет өтіп отырған бұл чемпионатқа әр аэроұтқырлар өздерінің бөлімшелерін дайындап осылай алып келіп отыр. Енді бүгінгі біздің студия қонағымен таныстырып кетейін. Начальник отдела подготовки штатных команд ЦСКА майор Анфигиненов Вячеслав Мырза бізде қонақта. Сәлеметсіз бе, Вячеслав Мырза? Здравствуйте. Иә, міне бүгін ортаға міне 60 келідегі бокс қоян-қолтық ұрыс мамандары шығып келе жатыр. Мынау қызыл бұрыштағы біздің бауырымыз. Қызыл бұрыш. С красным поясом мы можем наблюдать байса эфрейтора контрактной службы Ашимова Казбека. Тимбека 89-го года рождения. Оның қарсылас көк бұрыштағы Қалықұл Әлімжан. Значит, синим поясом у нас рядовой срочной службы Калкул Алимжан 94-го года рождения. Міне аэроұтқыр әскерлерінің арасында қоян-қолтық ұрыс бойынша чемпионаттың міне 60 келідегі финалистер ортаға шығып келе жатыр. Жаңа айттық қой, Қазбек Ашимов пен Әлімжан Қалықұл. Енді осы екі мықтылардың өнерін тамашалайтын боламыз. Құрметті көрермен, бірге тамашалайық. Яғни таныстыруда қазір төрешілер ортадағы. Бүгінгі бас төрешіні айта кетейік, ол Мұса Ягмуров мырза. Бүгінгі. Значит, подготовка к бою. Рефери представляет участников, судьи представляют участников. Значит, сейчас идет рукопожатие, как положено по правилам. После того, как рефери смотрит о готовности судей, все готовы. Бой. Бой начался. Бой басталды. Жек-жек басталып кетті. Көк бұрыштағы, қызыл бұрыштағы 60 келіден ефрейтор Ашимов Қазбек таныстырып өтейін. 1989 жылы дүниеге келген джиу-джитсу спорт түрінің кандидаты. 10 жекпе-жекке қатысып, соның 8-ін жеңген. Бүгін міне тағы да финалға шығып отыр. 77-035 әскери бөлімде материалдық қамту взводының шаруашылық бөлімде аспаз жүргізуші болып қызмет етеді. Аға сержант есім сержанның қол астында жаттыға деген. Иә. Сержан есім ағамыз қалай дайындаға деген. О, мына жерде қызыл бұрыштағы қол тарту әдісімен, тәсілімен міне жеңіске жетті. Досрочную победу одержит боец с красным поясом эфрейтор контрактной службы Ашимов Казыбек Сембекович. Поздравляем его. Енді бұл арада мен таныстырып, көк бұрыштағын таныстырғанша міне мына жерде өтті. Қалқұл Әлімжан жеңістің ащы дәмін татты. Қазір қайтадан көреміз, қалай жеңгенін. Міне ортадағы төреші көрсетіп жатыр кімнің жеңгенін. Шатасып қалды, бірақ енді кеш те болса кеш. Дейді. Міне мына жерде құрметті көрермен, міне қалай ауырту әдісін жасап Қазбек Ашимов жеңіске жетті. Я бұл арада да төрешілердің дұрыс жұмыс істеп жатқанын айта кеткеніміз жөн шығар. Енді ортаға 65 келідегі салмақтағы спортшылар шығып келеді. Бауыржан Сағатбекұлы және оның қарсыласы Ринат Махмудов. Көк бұрышта. Весовой категории до 65 килограмма у нас, значит, красным поясом участник, младший сержант контрактной службы Сагадбеков Бауржан, 88-го года рождения. И рядовой срочной службы с синим поясом Махмутов Ринат Зинединович, 92-го года рождения. Сейчас в данный момент подготовка, проверка правильности экипирования бойцов. Экипировка в данном виде спорта представляет собой необычное такое сочетание для защиты всех таких опасных зон поражения. Вот участники приветствуют
представление идет в данный момент. В данном виде спорта бои, финальные поединки идут по 4 минуты, в отличие от предварительных боев. И функциональная подготовка бойцов здесь уже проявляет себя, показывает. Так, сейчас подготовка. Бой. Я мені басылапта кетті 65 келідегі спортшыларымыз. Я мен таныстыра өтейін. Бұларда мені қызыл бұрыштағы 65 келідегі келге дейінгі салмақта кіші сержант Сағатбеков Бауыржан Нұржанұлы 1988 жылдың тумасы, 48-386 әскери бөлімде барлау ротасының барлаушысы боп қызмет етеді. Осы таэквондо мен айналысқанына біраз жыл бопты. Қала белдік егері 12 жекпе-жек өткізіп, соның біреуінде ғана, бұл жақсы көрсеткіш, біреуінде ғана жеңілген екен. Бапкері Бақытжан Шапанбаев деген мырза екен. Бақытжан ағамызды құттықтаймыз осындай өрендерді дайындап атқанына. Енді мына жерде бір сұрақ бар. Бұл менің осы ережесін айтып отырсаңыз, осы мына қоян қолтық ұрыстың. Данное единоборство пришло к нам с Вооруженных сил Российской Федерации. Вообще его история тянется с 79 года. И раньше поединки проводились, конечно, в частности, в военной форме одежды. Но сам вид спорта называется армейский рукопашный бой. То есть он, естественно, по правилам отличается в корне от обычного рукопашного боя. Имеет более жесткие правила. И несмотря на все это, этот вид спорта входит в десятку наименее травмоопасных видов спорта. Дұрыс-дұрыс айтасыз, Слава мырза. Бұл арада енді, бірақ мында өзіңіз көріп отырсыз ғой, мынандай шлемдер киіп алыпты, қолдарындағы нелерде анау джиу-джитсудағыдай, джиу-джитсу емес, әлгі таэквондода бар ғой, қолына осындай қолғап киіп алыпты. Сол сияқты мына бірінші енді мына бастарындағы мына шлемдер туралы айтсаңыз. Данный вид спорта, конечно, берет в себя весь арсенал восточных единоборств, является жестким, вплоть до того, что удары можно наносить в голову лежачему и ногой, и рукой, и локтями, всеми частями тела. Естественно, для этого необходима защита. Данные шлемы проходят лицензирование, строгое лицензирование, заказываются по японской технологии. Поэтому, естественно, люди военные, носящие погоны, должны в мирное время думать о своем здоровье. Дұрыс айтасыз, Слава мырза. Енді мына жерде жаңа айттық қой, енді барлық спорттың киімдері, барлық эпикаровкасы бәрі пайдаланылды. Мына жерде кимоно киіп алған екен. Неге кимоно? Кимоно, да, есть требования к кимоно в России пока что. Они там уже, в принципе, выпускают специальное кимоно для этого вида спорта с прорезями. Ну, мы так как находимся еще в такой стадии, так сказать, вид спорта у нас новый, мы используем, разрешаем использовать разные виды кимоно. В частности, конечно, оно идет белого цвета и для дзюдо. Я мына жерде Бауыржанның соққыларын көріп отырмыз. Жаңағы аяқпен тепкен соққысы да жақсы дарыған болатын. Енді көк бұрыштағы 65 келіге дейін салмақтағы көк бұрыштағы бауырымызбен таныстырайын. Жедел қызмет қатардағы жауынгері Ринат Махмудов деген бауырымыз екен, 1992 жылдың тумасы, 32-363 әскери бөлімінде ДШБ пулемет атқыш екен, еркін күреспен айналысқан спорт шеберінен кандидат, 12 жекпе-жек өткізіп, соның 8-ін жеңген екен, 4 жеңіліс тапқан. Аға сержант Жанат Айтаханов мырзаның қоласында жаттығады екен. Я мені мына жерде көріп отырмыз, өзіміз жақсы жығып жатыр мына жерде. Ринат. Вот был хороший проведен контр прием от удара в голову. Боец, нанесший удар ногой в голову, получил 3 балла. И бросок другого бойца, он заработал 2 балла с отрывом. Я осы балдар туралы айтып өтсеңіз, қалай осы очколар беріледі, мені секіріп теуіп атыр, бұл есептеле ма? Ну, значит, удары ногами по голове 3 балла, по корпусу 2 балла и по ногам 1 балл приносит. Удары руками, соответственно, в голову 2 балла, в корпус 1 балл. В частности, по правилам запрещены болевые приемы на скручивание кистей и стоп-ног. Естественно, болевые на шею, потому что шлем это травмоопасно. Ну и на позвоночник запрещены болевые приемы. А в остальном практически все можно. Бәрін жасай беруге болады дейсіз ғой. Да.
Я одан ары жалғастырамыз көрсетілімізді. Бірнеше спорттың жиынтығынан тұратын қоян-қолтық ұрыс әскерлер арасында қарқынды дамыған. Оны міне жаңа Слава Мырзада айтып кетті. Спорт түрі десек, міне Алматыда жалауын көтерген осы спорт түріне жарысынан айыр-ұтқыр әскерлері 84 спортшы қатысқан екен. Финалдық кездесулерден болған қазір 7 жұп бүгін өнер көрсетеді. Сонда былай жатқан кезде 14 спортшының өнерін тамашалайтын боламыз. Иә, енді бұл жарыстар жақсы ғой. Тағы да жарыстар бола ма осындай? Бұл спортшылар осы жарыстан шыққаннан кейін не істейді, немен айналысады, бір жерге бара ма, Петшлав мырза? Этот этап является в аэромобильных войсках отборочным на чемпионат вооруженных сил, который состоится ориентировочно через полмесяца. Значит, большинство родов войск, заявленных в спартакиаде вооруженных сил, привезут своих лучших спортсменов, занявших каждую весовую категорию. Их у нас 7. По одному лучшему спортсмену и покажут себя в городе Шымкент. Шымкент қаласында өтетін жарысқа бұл дайындық, алдын ала дайындық жарысы ғой сонда. Иә. Рахмет. Иә. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бағдарламаны жүргізіп отырған мен Мақсат Ғаділбекұлы және студия қонағы начальник отдела подготовки штатных команд ЦСКА майор Анфигенев Вячеслав мырза бізде қонақта. Міне мына жерде ескертулер беріп жатыр. Неге бұл мына ескертулер беріп жатыр? Міне мына жерде жаңа. Так, вот данный момент нокдаун какой хороший был. Сейчас міне бастан да тиіп отыр. Бауыржанның соққылары дәл тиюде. Бұл кездесуде Бауыржан жеңген сияқты ғой, әсерде қалдырады. Да, молодец, хорошо себя показывает красный спортсмен, но мне кажется, все-таки немножко не хватает функциональной подготовки обеим спортсменам. Ну, вооруженные силы не всегда есть возможность подготовиться. Все-таки боевая подготовка много времени занимает. Тем не менее, данными спортсменами движет просто-напросто дух аэромобильных войск. Дурсайтас, Вячеслав мырза. Иә, қазір сіздердің алдарыңызда міне жаңа таныстырып еттім ғой. Сағынбеков Бауыржан және оның қарсыласы Ринат Махмудов. Екі спортшы да тік тұрып айқасуды жақсы көреді екен. Осының алдында екеуміз осы спортшылармен мен осы финалға дейінгі кездесулерінде сөйлескем. Екеуі де мықты жаңа қарсыластарының мықты екенін айтқан болатын. Енді міне мына жерде қызыл бұрыштағы Бауыржанның соққылары дәл тиюде. Бірақ жүректердің ар жағында жеңіске деген екеуінде үміт оты жанып тұрғаны белгілі болды. Бірақ екеуі де ол Бауыржанға барып сөйлескен кезде Махмуд Ринат мықты десе, Ринатқа барып сөйлескен кезде Бауыржан да мықты ғой деп сөйтіп жатты. Ал енді кімнің мықты екенін міне төрешілер анықтайтын болады. Ал қаз көрейік, мына жерде қапталдағы төрешіге барды жаңа отадағы төреші. Ақылдасып жатыр. Бұлар да мықтыны анықтау қиын ғой. Посмотрим, что сейчас подсчитают судьи. Дело в том, что в этом виде спорта идется закрытое судейство по карточкам тремя судьями, находящимися во всех трех сторонах ковра. Сейчас они подсчитают и общее решение вынесет победителя в этом турнире, в этом бою. Енді бұл үміт арқалап келгеннен кейін жеңіске жеткен әрине жақсы ғой. Ну, на мой взгляд, конечно, да. Вот я только что хотел сказать, что на мой взгляд. Ринат Махмудов жеңіске жетті, бірақ бұл арада мен ойлаймын, Бауыржан да осал қимылдаған жоқ, айналып та тепті жаңағындай, бұл арада өзінің өнерін жақсы көрсетті. Ал енді ортаға 70 келідегі өрендеріміз шығып келе жатыр. Қайрат Қабылбеков пен Болат Батал Наримбекұлы екеуі шығады. Енді Вячеслав мырза таныстырып өтсеңіз. Да, сейчас мы с вами увидим бой весовой категории до 70 килограмм. Младший сержант с красным поясом контрактной службы Кабылбеков Кайрат Эргалиулы 92 года. Он разведчик взвода роты боевого обеспечения Казбата войсковой части 61-993. И второй у нас рядовой срочной службы Батал Наримбек, 94-го года рождения. Он является водителем артиллерийского дивизиона войсковой части 29-108. Мына жерде керемет лақтырды мені.
Я қызыл бұрыштағы, я қайрат жақсы, жақсылап тұрып бір лақтырды мені. Көрермендер, қараңыздар, қандай таза лақтыру мені. Ана жерде бір жерін ауырттау дейді.